Ядролық гамма резонанс спектроскопиясының негіздері пәні бойынша 15-ші дәріс. Дәрістің тақырыбы макроскопиялық үлестер. Қарастыратын сұрақтар: диполь-дипольдік әрекеттесудің үлесі, Лоренц өрісі, магниттеу өрісі, сыртқы өріс және де 5-ші сұрақ комбинацияланған астанәзік әрекеттесу. Мезбаурлік атомы ядросының өрісіне соңғы үш үлесі ядро қоршайтын атомдардың магниттік моменттерімен қасыптастырылатын HM магниттік өріспен анықталады. Шектегілігінің өлшемдеріне және берілген формасына ие зерттелінетін үлгіде центр бақылау нүктесінде мезбаур ядро орналасу аймақта орналасқан R радиусты макроскопиялық сфераны белгілейік. Онда S1 және S2 бұл іші бос сфераның үлгі V бөлігінің ішкі және сыртқы беттіктері, JM, JM1, JM2 бұл көлемдік және беттік магниттеу токтары. Бірінші жағынан сфераның R радиусы элементар ұяшықтың A параметрімен анықталатын атом аралық қашықтықтан анағұрлым үлкен болу керек. Ал екінші жағынан магниттелінген үлгінің MR біртекті еместігінің сызықтық L өлшемінен, мысалы доменнің өлшемінен анағұрлым кіші болу керек. Суперпозиция принципі бойынша келесі теңдік орындалады. HM тең болады H диполь қосу HS1, HS2, HV. Немесе H диполь қосу H Лоренц қосу H дем қосу HV. 33 форма. Егер орта біртекті магниттелінген болса, яғни MR векторының роторы JM-ге тең және 0-ге тең, онда HV 0-ге тең болады да, және біз магнит өрісі тек қана үш құраушысы қалады. HM өрісінің H диполь, H Лоренц және H ден. Магнитсіздеу өрісі. 31-ші формула. Диполь-дипольдік әрекеттесуінің H диполь үлесі. Жеткілікті үлкен R радиусты сфераның ішінде орналасқан қоршайтын атомдардың локальдірген моменттерінің диполь-дипольдік әрекеттесуінің шамасы локальдірілген моменттер үлестерін қарапайым қосындылау арқылы есептелінеді. H диполь осындай қосынды ретінде алынады. 32-ші формула. Және де бұл вектор. Егер де қосындылау альфа бойынша өткізетін болсақ, нәтижесінде біз мынадай түрін аламыз. 33-ші формула. Және де егер де біз ST, альфа, бета, Т деген параметр енгізетін болсақ, 34-ші формулада H диполь ол мынадай қарапайым түрде көрсетіледі. 35-ші формула. Диполь-дипольдік H диполь үлесі R радиустан тәуелсіз болатындай сфераның үлкендігі таңдалады. Айтарлықтай бұл үлес торлық қосындылардың S альфа бета Т матрицасымен анықталады. Жалпы жағдайда H диполь үлесінің бағдары H ферми үлесіне қарағанда кез келген болып табылады. Ол мезбаурлік атомы позицияның нүктелік симметриясы мен қоршайтын атомдардың локальдірген магнит моменттерінің бағдарына тәуелді. Тәжірибеде және есептеулер бойынша H диполь үлесінің шамасы ол 0-ден 10 килоэрстетке дейін болады. Лоренц үлесі. Лоренц өрісі дегеніміз бұл шексіз, үзіліссіз біртекті магниттелінген ортамен қалыптастырылатын макроскопиялық іші бос сфераның өрісі. Немесе Лоренц сферасының S1 беттігіндегі беттік магниттеу IM1 токтарымен қалыптастырылатын өріс. H Лоренц тең болады 4π бөлінген 3, μ бөлінген V. 36-шы формула. Мұнда M деп тұрған үлкен ортаның көлем бірлігіне магниттелімдігі, μ векторы бұл заттың формульдік бірлігінің немесе элементар ұяшықтарының атомдарының магниттік моменті. V формульдік бірлікке немесе элементар ұяшыққа келетін көлем. Лоренц өрісі магниттіктің төміндегі толық бағдарланған моменттеріне ие болатын атомдармен анықталады. H Лоренц үлесінің бағдары әрқашанда магниттелінген M бағдарына бағыттас болады, ал H ферми үлес бағдарына қарағанда әртүрлі болады. Егер магниттік құрылым коллинеарлық болса, онда Лоренц өрісі мен ферми өрісі олар бағыттас болады. Керісінше жағдайда ол қарама-қарсы болуы мүмкін. Қарама-қарсы бағытталады. H Лоренц үлесінің шамасын бағалайық. R ферум түрлі Лоренц фазалары үшін Z9 элементар ұяшықтағы формульдік бірліктерінің саны M бөлінген V,
A тең бола жеті ангстрем, кубтық элементар жәшіктің параметрі. В тең бола жеті 10-24 сантиметр куб. Р ферромагнетикте, мю Р ол тоғыз көбейтілген магнитон боры, және мю ферром ол екі көбейтілген магнитон боры. Сонда мю оның нәтижесінде 40 көбейтілген магнитон боры. Сонда H Lorentz-тікі нәтижесінде есептеулер біз шамамен 4,15 килоэрсет деп аламыз. Магнитсіздегіш H-дем өрісі. Магнитсіздегіш өрісі дегеніміз үлгінің S2 беттігіндегі магниттеу IM2 толықтарымен қалыптастырылатын өріс. H-дем минус бетті көбейтілген M вектор. Немесе минус бетті көбейтілген μ бөлінген V. 37-ші формула. Онда бетті дегеніміз ол магнитсіздетілетін фактор. Жалпы жағдайда тензор болып табылады. Бұл үлес үлгідегі домендердің бағдарына тәуелді. Егер бөлшектер көп доменді болса, онда H-дем 0-ге тең болады. Егер олар бір доменді болса, онда осы үлес бөлшектің формасымен анықталады. SGS жүйесіндегі магнитсіздетілу бетті факторы мәндерін мысалдарын қарастырайық. Суретке қараңыз. Бетті 4π-ге тең болғанда, бетті 4π бөлінген 3-ке тең болғанда, және бетті 0-ге тең болғанда. Сонда 3 жағдай. Беттікке нормал бойымен бағытталатын магниттілікке ие болатын жұқа жазық үлгі үшін бетта 4π-ге тең. Екінші жағдай. Сфералық магниттік бөлшектер үшін бетта ол 4π бөлінген 3-ке, мұнда Лоренц пен H-дем өрістері 0-ге тең болады. Қосындысы. Үшінші. Үлгі бойымен магниттілігінен бағытталған жағдайда ұзын жіңішке инелер үшін немесе сыртқы өріс болмағанда көп доменді үлгі үшін бетта 0-ге тең болады. H-дем үлесі H-ферми үлесіне қарағанда әртүрлі бағытталуы мүмкін, бірақ әрқашанда Лоренц үлесіне қарама-қарсы бағытталады. Сыртқы H0 өрісі. H0 үлесінің бағдары H-ферми үлесіне қарағанда әртүрлі болуы мүмкін. Ол мезбаулік атомның өзіндік мю д моментімен сыртқы өрістің H-ның өзара бағдарына байланысты. H-ның үлесінің шамасы ол есептеулер бойынша 0-ден 70 килоэрсетке дейін барады. Комбинацияланған асанализдік әрекеттесу. Комбинацияланған бір мезетте магниттік, дипольдік және электрик-квадрупольдік асанализдік өзара әрекеттесуінің гамильтонианы мынадай болады. Комбинацияланған H мына мынадай түрінде. 38-ші формула. Егер магниттік асанализдік әрекеттесуінің энергиясы квадрупольді электрик әрекеттесу энергиясы анағұрлым үлкен болса, яғни осы шарт орындалады, орындалса, және электроөрісі градиенттің тензоры аксиальды симметриялық болса, онда комбинацияланған асанализдік әрекеттесу гамильтониан мәндері мынадай болады. Е комбинацияланған ЕМ қосу ЕК. 39-ші формула. Мұнда альфа дегеніміз бұл асанализдік HN өрісі мен электроөрісі градиент тензорының бас осі арасындағы бұрыш. Сонымен бірге I тең болады 2-ден 3 ядро спині үшін қоздырылған күйдегі 57-ші темір және 119-ші қарғылай ядроларында H комбинацияланған ол мынадай түрінде аламыз. Ол жағдайда магниттік бөлшектенуімен қоса энергетикалық деңгейлердің қосымша квадрупольді эпсилон ығысуы осы суретке қараңыз. Және оған сәйкесінде мезбаул спектрі компоненттерінің ығысуы пайда болады. Квадрупольді ығысу 40-ші формула мынада сурет көріп қандай. 57-ші темір ядролары үшін мына жерде бастапқы күйде егер де негізгі күйінде ол ауысқан кезде 2-ден 1 2-ден 3-ке деңгейге ауысқан кезде біз мына жерде 6 сызықты байқаймыз. Және ал егер де EQ 0-ден жоғары болса, яғни осы магниттік әрекеттесуімен бірге квадрупольдік электрокеттесу болса, онда біз мына жерде мына сызықтардың ығысуын көреміз. Мына суретте осы комбинацияның асанализдік әрекеттесу кезінде 57-ші темір ядролары үшін мезбаул спектрі сызықтар мына жерде көріп отқандай. Бірінші сызық
бірінші сызық және алтыншы сызық сол жақтан оңға қарай ығысады, ал қалған сызықтар оң жақтан солға қарай ығысады. Мезбару спектр барлық компоненттері квадрупольде эпсилон ығысудың шамасына ығысқан Зейман секстеті болып табылады. Сол кезде сыртқы компоненттерінің екеуі доплер жылдамдықтар осі бойынша бір жағына, ал ішкі компоненттер қарама қарсы жаққа ығысады. Квадрупольдік әрекеттесу энергиясы бойынша комбинациялық асанәзік әрекеттесу энергиясы жіктеуінің екінші аздық ретінде доплерлік жылдамдықтар шкаласында парциалды спектрлердің компоненттерінің орналасуы келесі қатынастармен анықталады. Яғни бірінші алтыншы сызықтардың жылдамдығы дейміз. Ол дельта плюс эпсилон минус плюс а плюс минус плюс мю n көрсетілген. 41-ші формула. Екінші бесінші сызықтар. Үшінші төртінші сызықтар. Сәйкесінше. Мұнда мю n деп тұрғанымыз ядролық магнитон. ЖЖ және ЖЕ бұл ядроның негізгі және қозғалған күйдегі Ж факторлары. А плюс минус деген бұл ядро және оның қоршау арасындағы асанәзік әрекеттесу энергиясының жіктеуінде екінші аздық ретінде квадрупольдік әрекеттесу тұрақтысын ескерілгенде анықталатын қосылғыштар. А плюс минус ол мына формулада мына жерде көріп отырсың айырмашылығы А плюс болған жағдайда мына жерде жақшаның ішіне косинус квадрат қосу синус квадрат бөлінген 8. Ал минус болған жағдайда мына жерде косинус квадраттан біз синус квадрат альфа бөлінген 8-ді аламыз. 44-ші формула. Бұл жағдайда спектр компоненттер қосымша ығысуларына ұшырайды. Сыртқы компоненттер альфа А плюс шамаға алшықтайды. Суретте көріп отырғандай, міне сыртқылар. Ортаңғы компоненттер бір-біріне А минус шамаға жақындайды. Ал ішкі компоненттер А минус шамаға алшақтайды бір-біріне екі жаққа. Айтарлықтай, әдеттегі мезбауырлы сызықтың дельта эксперименттік ығысуын, спектр компоненттерінің квадрополь эпсил ығысуын және эффектив магниттік өрісін анықтайтын формуларды қолданғанда 41-ші, 42-ші, 43-ші формуларды ескеру нәтижесінде мынандай теңдіктер аламыз. Дельта эксперименттік ол. V1, V5, V2, V1 бөлінген 4 ол дельта. Эпсилон эксперименттік V6 минус V5 минус V2 плюс V1 бөлінген 4 ол эпсилон. Және де ол HN тең болады. V6 минус V1 ол HN қосу 2A плюс. Басқаша айтқанда белгілі жуықтығыда дельта ғысу және эпсилон квадрупольді ғысу дұрыс анықталады. Ал эффектив магниті өрісінің мәні 2A плюс шамаға артық немесе төмен болады. Келесі слайдта көріп отырғаны бұл қолданған әдебиеттер тізімі және де студенттерге қойылатын сұрақтар.